Еңбекпен келген ақша. Кабардин ертегісі. Бір кісінің жалқау баласы болыпты. Әкесі таңертеңнен кешке дейін белін жазбай еңбек етсе, баласы күн ұзаққа саусағын қимылдатпай жұмыссыз жүріпті. Еңбек ету дегеннің не екенін білмепті. Дайын асты ішіп жеп, басқа біреудің қолымен тігілген киімді киіп, сөйтіп жүріп әкесінің тапқан ақшасын санамай жұмсап, оңды солды шашыпты. Әкесінің шыдамы таусылып, баласына еңбек етуді үйретуге, оны ұқыпты, құнтты етуге шешім қабылдапты. Сөйтіп баласын көрші ауылға апарып, жылына бір алтынға жұмысшы етіп жалға беріпті. Жалқаудың жалдамалы жұмысшы болғысы келмеді. Бірақ амалы жоқ. Қожайын баланың жұмысын істеуге күн көріс үшін жалданбағанын біледі. Бұл жігіттің иесіне өзімнің жұмысшыларым сияқты жұмыс істетемін. Маған бұл жігітті сол үшін әкелген жоқ қой. Жұмыс істеп әбден шаршатсам, әкесі маған ренжіп жүрер деген ойға келеді. Сондықтан қожайын оны жұмыстан шаршатпайды. Тамағы тоқ, көйлегі көк, көңілі жай болып бір жылды өткізеді. Қожайын келісім бойынша бір алтын беріп, үйіне қайтарады. Баласы үйіне келеді. Қалай балам, жұмыс істедің бе деп сұрайды әкесі. Істедім. Өз еңбегің үшін ақы алдың ба? Алдым. Маған берші. Баласы қожайынның берген алтынын әкесіне ұстатты. Әкесі алтынға көзінің қиығында салмай өзенге лақтырып жіберді. Баласы әкесінің бұл қылығына назар аудармайды. Ештеңе болмағандай тұра берді. Өзі бір ғана алтын болса, ал балам, деді әкесі, тағы бір жыл жұмыс істе. Сөйтіп баласын келесі ауылға апарады. Қожайынмен баласының бір жылға жалға беретінін, оның еңбек ақысына бір алтын төлейсің деп келіседі. Бұл қожайында бұл жігітті мені сынау үшін әдейі әкелген шығар. Жоқ, мен бұл баланы жұмыс істетіп зарықтырмайын. Әйтпесе мен туралы қатыгез адам екен деген әңгіме тарап кетер деп ойлайды. Сондықтан бұл қожайын да жігітті жұмысқа салмады. Жұмыс істегің келе ме? Істе, келмей ме? Істеме. Ал тамақ пен киімнен кем де қылмаймын. Бір жыл өткен соң бір алтын беріп шығарып салды. Баласы әкесіне келеді. Қалай балам, еңбек еттің бе деп сұрайды. Еттім еңбек. Еңбегіңе ақы алдың ба? Алдым. Қане маған берші. Баласы алтынды әкесіне береді. Әкесі оны алды да суға лақтырып жіберді. Баласы тағы ештеңе назар аудармай тұра берді. Әкесінен неге лақтырдың деп сұрамады да. Әкесі баласының жұмысы ойындағысындай болмағанын білді. Сөйтіп баласын 3-ші жылы тағы да алыс ауылға апарып беріп жалға береді. Қарап тұрсам, өзің онша бай емес екенсің. Сондықтан менің балам сен де бір жыл тегін еңбек етсін, дейді әкесі қожайынға. Қожайын бұл жігітті неге әкелгенін біле қойды да, бірінші күннен оны жұмысқа салды. Таңертеңнен кешке дейін бел жазбай еңбек еткізді. Бір сәтке де демалдырмады. Тамақты кешкісін ғана берді. Күн артынан күн өтті де өте берді. Қожайын таң сәріден оянып алды да кешке дейін бел жазбай еңбек еткізді. Жігітті де оятып алып тыным таптырмай. Жалқауға бұндай еңбек қиынға соқты. Ол қара суға түсіп, ақылап-оқылеп, қожайын болса ештеңе көрмегендей, мен қалай жұмыс істесем, сен де солай жұмыс істе. Жалқау болма деп қайталай берді. Күндер өте келе жалқау еңбек етуге үйреніп алды. Енді қожайынның түрткілеуінсіз ақ өзі жұмыс істеді. Оны енді мақтап та қоятын болды. Сонымен жігіт бір жыл еңбек етті. Қолы
ойылғанша жұмыс істеп, киімі өрім-өрім болды. Уақыты келген қожайын, сенің әкең еңбегің үшін ешқандай ақы сұраған жоқ. Әйтсе де, сенің еңбегіңе құр қол қайтару қиянат болар. Мә саған 2 алтын деп, үйіңе бара ғой деді. Баласы үйіне келді. Әкесі баласының түрін көріп, миығаннан күліп, ал қымбатты балам, еңбегің қалай деп сұрады. Еңбек еттім. Жақсы еңбек еттің бе? Жақсы. Қожайын еңбегіне ақы төледі ме? Я, 2 алтын берді. Қане маған берші. Баласы әкесіне 2 алтынды берді. Әкесі оны суға лақтырмақ болып, қолын көтере бергенде, баласы әкесінің қолына жармаса кетті. Әкесі оған қарап, балам, неге сонша қорықтың деп сұрады. Баласы, әке, бұл алтынды суға лақтырма, оларды мен ауыр еңбекпен таптым деді. Әкесі жымиып, міне, бұл еңбекпен келген алтын екенін көрініп тұр. Еңбекпен келген ақшаны шашуға болмайды. Сен соны түсіндің бе деді. Баласы, түсіндім деді.